Assalamu aleykum cemaat-ül müslümin. Allah barşaňyzyň tileklerinizi kabul kılsın. Allah barşaňyzyň ömürlerinizi uzak, denlerinizi sağ kılsın. Tara ata analarınızdan Allah ömürlerini uzak, denlerini sağ kılıp, ötkenlerin Allah subhanahu teala öz rahmetine algan bolsun. Allah subhanahu teala her bir can uyana tanış kılsın. Hiç bir can uya bozulmasın. Hiç bir bala jetim ayel jesir kalmasın. Allah subhanahu ve teala'nın sondan bir uluk berip koygan nimetinde şuruda Allah barşamızga nasip etsin. Bul uluk nimet, bul İslam. Bul uluk nimet, bul İslam. İslam bul adamzatta ayvandıktan çıkaratındın. İslam bul adamzatta karangılıktan çıkaratın haktın. İslam bul ata menen ananın, ata ana menen balanın arasında mehribançılıkta payda kılatındın. İslam bul küllü alemdeki, bütün barşa alemdeki adamzattın birbirine bulgan mahabbatın, birbirine bulgan жақсы көрүүнү күшөйтетиндин. Осы дінде бас көтеретін қылып, әрдайым әшһәду ан ла илаха иллаллах ва әшһәду анна Мухаммадан Расулуллах дегізіп қойған Алла субханала тағалаға сан санақсыз мақтаулар болсын. Ол мақталуға лайық зат. Одан басқа ешбір нәрсе мақталуға лайық емес. Адамзатты қанша-қанша мақтайсың, оның арқасынан жамандайсың. Қанша-қанша адамдар бір жақсылық қылып келеді, ақырында мақтауды дүниені көтере алмағандығы себебінен қиянат та жасайды. Бірақ Аллах субханала тағала ол мақталуға лайық зат, ол ешкімге ешқашан қиянат қылмайтын зат, ол ұлық зат. Хуаллаху аллази ла илаха илля ху. Alimul gaybi ve şehade, huver-Rahmanur Rahim. Ol sonday ulug' zat. Ol bütün g'aybdagi narsaning barlig'ini biluvchi zat. Odan hech bir narsa jashirin bo'lmaydi. Amerikadami, Afrikadami, dengizning ostindami, yerning ostindami, uning barlig'idan xabardor bo'lib turgan zat. Osmondagi qush, yerdagi qurt qumursqa uning ruxsatisiz qiymilday olmaydi. Ol sonday ulug' zat. Ол барлық нәрсені біледі. Ол бүтін әлемді басқарып тұрады. Күнді шығарады, орнына батырады. Жұлдызды шығарады, айды шығарады, күнді шығарады, күнді ыстық қылады, күнді суық қылады. Жалғыз ғана оның қолынан келеді. Адамзатқа келетін болсақ, Ман яхдихиллаху фала мудилла ла. Ол кімді тура жолға бастап қойса, оны ешкім адастыра алмайды. Кешегі 73 жылдық саясат, құдайсыздық саясаты болды. Адамдар өздеріне маймылдан пайда болғанбыз деп жіберді. Олар кетпеншілер емес, олар диқандар емес, олар әжептәуір үлкен институттарда оқып келген, Москвада, Ленинградта өте үлкен оқу орындарында оқып келген адамдар сол кетпеншілерге, сол диқаншыларға, сол қойшыларға біз маймылдан жаралғанбыз деген үлкен түсініктерді түсіндіріп келді. Бірақ сол уақытта да ата бабасы мұсылман болған жандар олар намазын үзген жоқ. Алла хақ тура жолды беріп қойғандар тілінен кәлимасын жоғалтқан жоқ. Алладан қорыққан байлар сол уақытта да зекетіне беруді тоқтатқан жоқ. Алладан қорыққан адамдар сол уақытта, сондай қиын кезеңде де қажылыққа баруны тоқтатқан жоқ. Қазақта бір сонда бір жақсы бір мақал бар. Қашайын деп тұрған киік ет, көтіне таяқ тиіп ет деп. Өзі бұл намазға бір, исламға сонда бір қашайын деп жүрген адамдарға кешегі құдайсыздық өте бір жақсы себеп болды. Ойбай, намаз оқиын десем атайын деп жатыр, ораза тұтайын десем қамайын деп жатыр деген желеуменен оразасынан, намазынан, иманынан айырылған адамдар көп болды. Міне егемендік алдық. Қайсы бір адамды мешіттен тосып жатыр, қайсы бір адамды мешіттен тосып жатыр, қайсы бір адамды намаздан қайтарып жатыр, қайсы бір адамды оразадан қайтарып жатыр. Бәлкім қаншадан-қанша мешіттер ашық болуыменен бірге адамдар аз. Қалаларда альхамдулилля жан-жақтан келген адамдармен толық болумен бірге, бірақ ауылды жерлерде адамдар өздерінің арақ ішуіменен, карта ойнауымен ғана әлек болып қалып жатыр. Олар өздеріне кешегі 73 жылдық саясатта менің ата-бабам маймыл болған, мен де маймылмын, енді жүріп атқан маймылдың қонжығымын деп тұрып жүрген адамдар, е намаздан хабар жоқ, е Құраннан хабар жоқ, е діннен хабар жоқ болып өмір сүріп атқанда ақиқат бұл нәрсе. Соқыр тауыққа бәрі жем демекші, олар Құдай тамақты дін деп біледі. Құдай тамақ үлкен дін, жаназа дін бұл. Намаз оқу бұл діннен емес бұл. Ораза тұту діннен емес бұл. Мешітке бару діннен емес бұл. Осы түсінікменен алданып атқан қанша-қанша адамдар бар. Қараңыз, «Мән яхдихиллаху фала мудилла ла». Алла кімді тура жолға бастап қойса, оны ешкім адастыра алмайды. Бірақ Алла адастырып қойғанда ешкім тура жолға бастай алмайды. Мешіттің түбінде тұрған мақұлықтар бар. Олар ішеді, олар жейді, бірақ айуанға ұқсап дейді, қараңыз. Алла Субхана Тағала берген нәрсеге шүкірлік қылмаса, Алла Субхана Тағала берген нәрсеге қанағаттанбаса, ол айуаннан қай жері артық болады? Сол үшін біз бұл дінімізді қадір тұтайық, ағайындар. Дінге келгеннен кейін дінді мықты ұстауымыз керек. Дінге келгенімізден кейін бұл дінді қатты ұстап қоюымыз керек. Себебі бұл дін біздің жоғалтып алған үлкен байлығымыз. Біз алдыңғы сабақтарымызда үлкен күнәлар жайында өтіп атқан едік. Үлкен күнәлар жайында ең бірінші Аллах Субханала Тағалаға серік келтіру дедік. Біз бұны әрдайым қайталаймыз. Аллаға серік келтіру. Бұны жақсылап біліп алуымыз керек. Алла барлық күнәні кешіреді, өзіне серік келтіргенді кешірмейді. Сол үшін осы серік келтіру амалдарыны мына жерде естігенімізден кейін үйге барып ата-аналарымызға, немесе әйелдерімізге, балдарымызға, жора жолдастарымызға түсіндірейік оларға. Олар жайында түндерде тұрып екі рахат тахаджуд намаз оқып, дұға қылайық оларға. Адамдар өздерінше мына түрмеге қамалып қалған жора жолдасы жайында арқасынан анау передача алам деп барып жүгіріп хабар алады. Бұлардың хабар алуының барлығы ертең мен сол жерге түсіп қалсам, маған жәрдем берер ме екен деген ниет. Адам о жерге түседі ме, түспеді ме, бір Алла біледі. Қазақта бір мақал бар, басқа түскені көз көрер. Біз ата-анамыздың тірілік күнінде жылап дұға қылайық, Алла оларға хидаят берсін. Мына өмірде имансыз өтіп кетпесін, намазсыз өтіп кетпесін, мешіттің тамалдырығына қадам баспастан өтіп кетпесін, жүрген жердің бәрі кафе болып өтіп кетпесін бейшаралардың. Солардың арасында біз көп дұға қылуымыз керек. Сол адамдарға көп ескертуіміз керек, серік келтіруден сақтаныңыздар деп. Көпшілік адамдар ата-баба аруағына сыйыну деген кезінде ойбай бұлар ваххабист екен дейді. Ойбай бұлар ваххабист екен дейді. Бірден үлкені де кішісі де. Сонда сен кімсің? Сен кімсің сен? Бейнамазсың ғой сен. Дұрыс па? Сол мен ол ваххабист болсам, сенен жақсырақ сол, сенен жақсырақ сол. Сенен жақсырақ. Саған соған бейнамаз, пасық, ıflas, сиырға да, итке де, отқа да, жерге де табына беретін бір мүшриктен ол жақсырақ болады. Ширк амалын Алла Субхана Тағала кешірмеймін деп жатыр. Олар ата-бабасының әруағын қашан есіне алады? Қашан бір түсінен қорқып кететін болса есіне алады. Ата-бабасының әруағына қашан ол мал арнап сояды, банкрот болса сояды апарып ол. Ол банкрот болмаған уақытта оның ата-бабасының әруағы оған көк тиынға керегі жоқ оған. Қашан қатыны бала көтермей қалатын болса, әулиелер керек болады оған. Қатыны күніге 5-6 адам туып тұрсын, оған әулие де керек емес ол. Ол өзі әулие, өзі тәуіп болады. Бұларға әулиелер, әруақтар қашан қатыны бала көтермей қалса, жолы жүрмей қалса, сонда ғана керек. Жоқ, момын мұсылман, біз айтамыз, біз ата-баба әруақтарына сыйынбаймыз, бірақ біз оларды құрмет қыламыз, оларға көп дұғалар қыламыз. Біз оларға мұқтаж емеспіз, олар бізге мұқтаж. Олар біздің дұғаларымызға мұқтаж. Олар біздің дұғаларымызға мұқтаж олар. Әулиелер де сондай. Әулиелер де еш нәрсе бітіре алмайды. Біз әулиелерге көп дұға қыламыз. Аллахым, бұл вәли адам еді. Міне осы жерде осы мешітті құрған Таяқты ишан деген әулие болған. Осы мешітті 55 жылы бірінші құрған адам Таяқты ишан, Атаулла Қари деген. 7 қираатта оқитын қари болған бұл адам. Өзі қари болуменен үлкен ғалым адам болған бұл адам. Меккеде 7 жыл сабақ берген. Бұхарада 13 жыл сабақ берген. Үлкен қари, үлкен ғалым адам болған. Мына кешегі коммунистердің саясатынан бұл кәпірге қызмет қылмаймын деп өзіні дуана кейпіне салып, көшеме көше, ауылма ауыл тентіріп, дінін сақтап қалған адам бұл адам. Онда перзент болған емес. Бірақ алхамдулилла, бізге ұқсаған шәкірттері қалды. Біз әкелерімізге дұға қылмасақ, ол кісіні естен шығармаймыз. Себебі ол өмірінің ақырына шейін дінім, шариатым, пайғамбарым деп дүниеден өткен. Ол қандай әулие болған тағдырда, енді оның қолынан ештеңе келмейді. Адамның ең жақсы көретіні бала деген, бірақ сол балаға да зар болған әулие болып тұрып. Бір әулие өзіне баланы ала алмағаннан кейін жеті қайнаса сорпасы қайнамайтын адамға өліп кеткеннен кейін перзент береді деуі, бұл ақылға да тура келмейтін нәрсе бұл. Исламдағы кешірілмейтін күнә, үлкен күнәләрден сиқыр. Сиқыр турасында да көп жақсы әңгімелер айтып өтіп кеттік. Және де Аллах субхана тағала харам қылынған бір адамды өлтіру, адам өлтіруден сақтанайық. Адам өлтіру бұл сонда үлкен күнәләрге жатады. Мына қазіргі теледидар, газет, журналдарда бұл мұсылмандарды, бұлар террористер, адам өлтіргіштер, бұл ужас қылып сипаттайды да, ужас қылып. Көшеде бір сақалды адамды көріп қалатын болса, болды, уақ дейді мына, уахаби дейді мына, уахаби да мына. Сақалы бар уахаби. Е, надан, сенің бабаларың кім еді? Ә, сенің бабаларың кім еді? Олардың сақалдары қай жерден еді? Сақалсыз болғаныңа кешегі бір 30-40 жыл ғана болды. Бабаларымыздың бәрі сақалды нұрлы адамдар еді. Олардың жүздері сондай бір сақалы болуменен нұрлы еді. Қазір бетің жалтырақ, бірақ ішің қалтырақ, ішіңнің барлығы ипылас болып кеткен. Бәлкім сақал момын мұсылманның үлкен бір белгісі еді. Бұл сақалды адамдар осы Алла харам қылып қойған адамды өлтіру харам екендігini бұлар өте жақсы білетін еді. Мұсылмандар біреуді өлтірмейді. Мұсылмандар біреуге зиян бермейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам мүбарак хадис шәрифтерін келтіреді. Мұсылман кім деген уақытында мұсылман адам тілімен де, қолымен де зиян бермеген адам деп келді. Біз келеміз ана Ауғанстанда өзінің отанын, жерін қорғау мақсатында автомат алып тауда жүрген Ауғанстан азаматтарын бізге көрсете береді мынаны. Мына терроризміні қырма тұр жойып жатыр. Ертең біздің елімізге Қытай немесе Мора кіретін болса, ішетін тамағыңа уақыт таба алмай қаласың. Жуынатын киіміңді таба алмай қаласың. Үйден, жайдан, қатыннан, баладан безіп отанды қорғайтын уақытында сақалың желкеңе түспей қай жеріңе түседі. Сол адамдарды бізге, біздің мияларымызды улау үшін неше-неше теледидарлардан көрсетеді. Міне ваххабистер қырып жатыр, жойып жатыр деп тұрып. Сол дәрежеде надандығымыз, кешегі елді қорғаған бабаларымызды да біз не дедік, оларды бандиттер дедік. Басмашылар дедік. Басып келгендер кім еді? Орыстар еді. Бірақ біз елін қорғаған, жерін қорғаған адамдарды басмашылар деп жала жаптық. Бұл да ең үлкен бір надандық еді. Және де процент қорлық, процентті жеу. Процент, кеше айтып өтіп кеттік алдыңғы жұмада, бұл өсім қорлық жеу. Бұның ең жеңіл күнәсі өзінің анасын зына қылған менен тең деді, біліп қойыңыздар. Өзінің анасыны зына қылған менен тең. Және де кімде кім бір тиын сол проценттен жейтін болса, немесе жегізетін болса, 36 рет зинақорлық қылған әйелден жаман деп қойды. Әлбетте бұл мынау жүрегінде иманы бар адамдарға, иманы жоқ өліктер бар. Оған әсер етпейді ол, өлік бар ғой. Неге? Ол арамнан жеген, арамнан тұрған, оған әсер етпейді. Қоя берші, өліп бара жатырмын ғой. 5%-ке болса ала берейін де, 1%-ке болса ала берейін де. Бір тиынын жеген адам 36 рет зинақорлық қылған әйелден жаман деп қойды, қараңыздар. Міне енді біздің бүгінгі сабағымыз жетімнің малын зұлымдықпен жеу. Жетім дегенде көзімізге не елестейді біздің, өзі? Жетім дегенде бір көзімізге елестетейік. Жетімдер кімдер олар? А? Жетім кімдер, жетімдер? Бізде бірақ жетім өте көп. Ол жетімдердің барлығының екі этажды үйі бар. Крутой-крутой машинасы бар. Мойнында иттің анау шынжырына қосылған шынжыры бар алтыннан. Қол тырнақтарында шынжыры бар. Ол байлықты көрсетпей, олар бұлар жетім өз негізінде. Олар Құдай тамақтан қалмайды олар. Іптардан қалмайды олар. Егер үлкен бір күшіктің үйінің алдына әдемі бес бармақтан барып етімен қойып қоятын болсаң, күшікке арнап сол жерге отырып жесең, адам жей береді. Неге? Себебі онда иман жоқ онда. Тамақты жетімдерге беріңдер дегенде, жетімдердің басын сылаңдар. Бәріміз той қыламыз, дұрыс па? Төрге кімді өткіземіз? Хоп. Біз әрбір айтып атқан сөзімізге жауап беруіміз керек. Біз әрбір айтып атқан сөзге жауап беруіміз керек. Хоп, тойға шақырамыз, тойға ең бірінші кімдерді отырғызамыз? Иманды адамдарды ма, төбеге шығарамыз ба? Өмір бір намаздан не екен білмейтін, дәрет не екен білмейтін, ғұсыл не екен білмейтін, бірақ оның ақшасы бар. 2000-3000 долларлық киіп алған кәсім шалбары бар. Миында тауықтың миындай миы болмаған адамды төрге шығарып қоямыз. Ол кедей кепшік деген самауырдың алдында қалған сүйектер жеп өтіп кете береді. Біз жетімдерді ажыратып алайық бірінші. Міне Алла Субхана Тағала Құран-ы Керімде мархамет қылады. Инналлазина яъкулуна амвалал ятама зулман иннама яъкулуна фи бутунихим нара ва яслауна саира. Садақаллаху азим. Әлбетте жетімдердің малдарını зұлымдықпенен жегендер, әлбетте олар өздерінің қарындарына отты жеген болады. Және де тезде мәңгілік тозақы болады дейді. Және де олар тезде тозақы болады дейді. Және де Алла Субхана Тағала Құран-ы Керімде айтады: "Ва ла тақрабу ма'лал ятим илла биллази хия ахсан." Жетімдердің малына жақындамаңдар дейді. Жетімдердің малына жақындамаңдар дейді. Жалғыз жақсылықпен жақындаса болады. Хоп, жақсылықпен қалай? Бұл Атфан руынан болған бір кісінің үстінде түскен бұл аяты карима. Бұның ағасы өледі да, ағасының жетім балдарына бұл қожайындық қылады, яғни аталық қылады. Аталық қылады. Сол уақытта өте көп зұлым береді бұларға, көп зұлым беріп қояды бұларға. Осы туғрысында түскен еді бұл. Жетімнің малына жақсылықпен жесе болады. Егер де өзі кедей болатын болса, өзі кедей, тұрмысы нашар болатын болса, сол кедей жетімнің малынан өзінің қызметіне сай, қылған қызметіне жараса, содан жеп тұрса болады. Бірақ бір нәрсемен қайтару шартыменен. Сол жетімнің ақысыны қайтару шартыменен. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам айтты: сақтаныңдар жеті нәрседен, соның ішінде жетімнің малını жеуден сақтаныңдар деді. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламнан бұл хадис жайында, бұл жетімдер турасында көптен көп хадистер келген. Кімде кім жетімнің басын сыласа, жетімге жанашырлық қылатын болса, қияметте менімен былай тұрады деді. Қияметте менімен былай тұрады деді. Және де пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам айтады: жәннатқа ең бірінші мен кіремін дейді. Жәннатқа ең бірінші мен кіремін дейді. Сонда бір әйел кеватқан болады дейді. Бір әйел жүгіріп кеватқан болады. Бұл кім екен деп қарап, сен кімсің деп сұраған уақытында, мен жетімдердің ақысы не болды екен? Жетімдердің жағдайы не болды екен деп, кеше күнді жылаған әйелдің бірімін деп тұрар екен, қараңыз. Және де пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: мен жәннатқа кірген уақытымда жетімдердің басын сылаған адамды өзіммен дос тұтамын. Және де олармен бірге мынандай дәрежеде тұрамыз деді. Жетімдердің ақысына қиянат қылудан өте бір сақтануымыз керек. Бұл жалғыз ғана пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға ғана келген аят емес, бәлкім Аллах субханала тағала бір вахида, яғни Дауд алейхиссаламға вахи қылған вахисында былай дейді: ей Дауд, жетімге ата сияқты мейірбан бол. Жетім бір нәрсеге ғана мұқтаж болады, ол мейірбандыққа мұқтаж болады. О жылы сөзге мұқтаж болады. Бәрімізде міне бала бар, балаңды құшақтап сүйесің, мейірленесің. Ол саған қандай еркелейді. Жетім де еркелегісі келеді, бірақ оны еркелейтін әке қайда? Оны еркелейтін шеше қайда? Оған ыстық тамағını беретін, ыстық суығынан хабар алатын ата-ана қайда? Сол үшін, ей Дауд, жетімге ата сияқты мейірбан бол деді. Жесір қалған кедей әйелдерге мейірімді күйеу сияқты бол. Біліп қой, сен не ексең, соны аласың деді. Сен не ексең, соны орып аласың деді. Яғни сен басқаларға қандай мәміледе болсаң, саған да сондай мәміле қылатын адамдар болады. Себебі сен де бір күн емес бір күн өлесің. Балаң жетім, әйелің жесір болып қалады. Егер сен өмірлік дүниеде жетімнің басын сылаған болсаң, жетім қалған балаңның басын сылайтын адам табылады. Жесір қалған әйеліңе, егер сен жесір әйелдерге мейірбаншылықпенен, адамдық қасиетпенен қызмет қылған болсаң, сенің де әйеліңе адамдықпенен, мейірбандықпенен көмектесетін адам табылады. Бірақ бізде әйел жесір болса, айуандай болып кеткен адамзат жалғыз ғана арам пікір, арам ой келеді оған. Себебі жесір әйелдер қараусыз қалған. Оларға ешкім қарамайды. Олардың ақысы жермен тапталынған. Бәлкім олардың абыройына аяқ астығысы келеді. Жоқ. Жетім де, жесір әйел де бұл Алланың қорғауында болады. Кімде кім оларды қорласа, оларды қорлайтын зат бар. Ол Аллаху субханала тағала. Қиямет күнінде Аллах субханала тағаланың алдында ең үлкен күнәлар бар. Солардың бірі Аллаға серік қосу, қастан адам өлтіру, Алла үшін алып барылатын жихад майданынан қашу. Жихад, бұл жихад мәселесінде көп айтып жатырмыз. Бұл жихад егер де елге жаңағы айтқанымыздай орыстар, Қытай кіріп келетін болса, сол уақытта бишараның міне байлығы бар. Сол байлығын алып қашатын болса, оны Алла субхана тағала кешірмейді. Айнықса қазіргі уақытта міне Иегова куәгерлері бар. Олар біздің Қазақстан жалауын тана алмайды, Қазақстан заңын тана алмайды. Олар Қазақстанның әскеріне бармайды. Олар присяга қабылдамайды олар. Себебі олардың түпкі мақсаты не? Бұл Қазақстанда іштен құрту. Іштен құрту. Сол іштен құртып атқан еврейдің адамдары, мына Иегова куәгерлері Қазақстанды ішінен құртып жүруге бұлар заң қабылдап алды. Заң. Бұған заңын да ашып берген, өзіміздің мұсылманның азаматтары ашып берген. Мына егерде қайсы бір момын мұсылман адам өзінің елін, өзінің жерін сақтаудан бас тартатын болса, ол кафір болады ол. Ата-анаға қарсы болу, және де ар-намысты, иманды әйелдерге жала жабу. Бізде байжұқ қатынның барлығын бұзық қатын деп айтамыз біз, дұрыс па? Аузымызға, мына екі елі аузымызға ие болмасан, күйеуі жоқ әйелге біз өте жаман сөздер айтамыз. Бұл да үлкен күнәлардың үлкен екен. Сиқырлық қылу, өсімқорлықпен шұғылдану, жетімнің малын жеу. Осы ауылымызда да біздің әкеміз айтып кеткен адамдар бар. Мыналар жетімнің ақысын жеп атар. Бұлар оңбайды, бұлар оңбайды деп еді. Соларды білеміз біз. Осы ауылда мұсылманның перзенті жетімдердің ақысын жеп, жетімдерді тоз-тозын шығарған семьялар бар. Бірақ олар да тоз-тоз шығып кетті. Жетімнің ақысын ешкімнің жеуге ақысы жоқ. Жетімнің қорғанышы Аллах болады. İmam Müslim ruvat qilgan hadisda keladi. Бұл Мираж оқиғасы. Миражды барлығыңыз білесіздер, иншалла. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам 7-ші аспанға шыққан оқиғасы Мираж дейіледі. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: бір уақытта бір топ адамдармен бетпе-бет келіп қалдым дейді. Бетпе-бет келіп қалдым дейді. Сонда жаңағы адамдардың үстінде бір адамдар бар дейді. Бір топ келіп атқан адамдардың үстінде бір адамдар бар дейді, үстіне шығып алған адамдар. Ол адамдар өзінің астындағы адамның сақалын жұлып жатыр, бетін тырнап жатыр, жұлқылап жатыр дейді. Содан екінші топ бір адам келіп жатыр дейді. Олардың қолында оттан болған сондай бір тастар бар дейді. Жаңағы аузына тырнап атқан, сақалын жұлып атқан пәстек адамның аузына тығып жатыр деді, және де арқасынан шығарып жатыр деді. Мен қорқып кеттім дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Я Расулаллах саллаллаху, ей Жабраил, мынаулар кімдер деген едім. Мыналар деді, жетімдердің ақысын жеген, жетімдердің ақысынан қорықпаған адамдар. Мыналар ise жетімдер деп айтты дейді. Қараңыздар. Олардың жегені от болады деді. Олар мәңгілік тозақы болады деді. Және де бір Хашимилерден, Хашими, яғни бұл қожалар айтылады. Қожалар, Хашимилер, Фатимиттер. Бұл Али разиаллаху анхудан тарағандарда бұлар қожалар дейіледі. Бір жерде үлкен бір сол дәулетті адам болады, қожа адам. Соның әйелі өзінің екі қызымен қап кетеді, екі қызымен қап кетеді, күйеуі өліп кетеді. Содан кейін мына елдің арасында жесір әйелдің үйіне бір еркек кіріп шықса да, осы ойнастық қыл деген жаладан қорқып, бір түннің ішінде үйінен шығып кетіп қалды. Бір түннің ішінде үйінен шығып басқа бір жерге барды. Басқа бір жерге барып бір мешітке келіп тұрып пана тапты. Мешітте отырды, қыздарына айтты: қыздарым, сендер отырып тұрыңдар деді. Мен қазір келемін дейді. Сөйтеді қараса, бір үлкен бір дарбазалы үй болады. Есігін тақылдатады. Сөйтсе бір мұсылман адам шығады. Мұсылман адам шығады да қарайды, әп-әдемі келіншек тұр алдында. Қош кел дейді. Мен дейді, осында бір екі жетім қызым бар еді. Мен көшеде қалып кетті. Соған маған жай бересіз бе деп еді. Сен деді, осында бір жетім жесір екендігіңе бір құжатың бар ма деді. Е деді, қандай құжат деді. Менде ешқандай құжат жоқ деді. Мен бір басқа бір ауылдан келіп тұрмын сіздің алдыңызға деді. Сөйтіп құжат әкелсең кейін кіргіземін деді. Содан үмітсіз болып шығып кетті. Содан тағы бір есікті тақылдатты. Ол үйде мажуси бар еді. Яғни отқа сыйынатын адам бар еді. Есігін тақылдатып еді, кірді. Жаңа әйел отқа сыйынатын адам шықты. Не болды деді. Мен деді бір жесір әйел едім, 2 балам жетім еді деді. 2 қызым деді мешітте еді деді. Соған бізге чай берсеңіз деген еді. Жаңағы отпарас адам әйелін тез шақырды, тез мынаның қыздарын алып кел деді. Жаңа қыздарын алып келді, үйіне кіргізді, жақсылап бәрін шомылдырды, өте бір жақсы көркем мәміле қылды, жақсылап қарындарын тойғызып, оларды жатқызып ұйықтатты. Жаңағы бірінші адам түс көрді. Түсінде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды көрді. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оған қарамайтын еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдында сонда бір жәннаттың сарайы бар еді. Сонда жаңағы адам қарап тұрды да, я Расулаллах саллаллаху алейхи уассалам, мынау сарай жәннат кімдікі деген еді? Бір мұсылмандікі ол деді. Мен мұсылманмын деді. Сенің мұсылман екендігіңе куәлігің бар ма? Куәлік қағазың қаны деді. Сонда жаңағы күндізгі өзінің айтқан сөзіні түсінде пайғамбар алейхиссалам қайтарған еді. Орнынан шошып оянды. Ойбай, мені Құдай ұрып қалды ғой деді. Жүгіріп жаңағы мешітке барды. Мешітке барса ешкім жоқ. Содан хабар тапты, жаңағы мәжуси адамның үйінде екен деді. Жаңа мәжуси отпарас адамның үйіне келіп тақылдады да, ана кісі шықты. Шыққан еді, өсерге деді, бір мешіттен бір әйел өзінің 2 қызымен келді ме деген еді. Иә, келді деді. Соларды маған қайтарып берсең деді. Оларды кешіресің, мен қайтарып бере алмаймын деді. Кешіресің, мен қайтарып бере. Жоқ деді, қайтарып бересің деді. Сонда деді, менде қалуы мүмкін емес қой. Сен мұсылмандығыңды айтып тұрсың ғой деді. Біз де деді, бүгін деді, исламды қабылдадық деді. Жоқ, мен саған қанша ақша берсең берейін деді, бірақ аналарды мен қайтарып бер деді. Сенің ақшаң керек емес деді. Себебі сен осы түнде көрген түсті мен де көрдім бүгін деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тұрған екен деді. Алдында жәннат тұрған екен деді. Жәннаттың бау бақшасы тұрған екен. Сонда маған анау 2 қызы бар жесір әйел қайда деп сұрады. Үйде я Расулалла деп айттым деді. Мынау жәннат саған және де сенің семьяңа деп айтты деді. Жаңағы бай бармағын шайнап-шайнап шығып кетті. Сол үшін біз мұсылманбыз. Аллах Субхана Тағала ешбір жан ұяны өзінің атасынан да, анасынан да айырмасын. Жетімдер көп жылаған қоғамды Аллах ләнеттейді біліп қояйық. Жетімдерді ешқашан жылатпауға әрекет қылуымыз керек. Қолымыздан келгенше оларға жәрдем беруіміз керек. Біз білмейміз, біз қандай, қай ахуалда дүниеден өтерміз. Қолымыздан жақсылық келмесе де, оларға жақсы сөздер айтайық, оларға жаман сөздер айтпайық. Бәлкім олардың жүрегін ауыртпайық. Күштіден күшті бар, күштінің ұлығы Аллах Субханала Тағала. Жетімнің де, жесірдің де қорғаушы ол Аллах Субханала Тағала. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин. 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 Алхамдулиллахи раббил аламин.